Адамзат үшін баладан артық байлық жоқ. Көктемнің мамыражай шағында ана бақытын сезінген нәзік жандарды Жалағаш ауданының әкімі Қайратбек Сәрсенбаев құттықтады. Қазақ жеті санын әуелден жақсылыққа балайтыны белгілі. Аналар мерекесі қарсаңында дүние дидарын көрген нәрестелердің төртеуі ұл, үшеуі қыз бала. Осындай балбұл жайнаған бақытты кезеңде аудан басшылығының арнайы құттықтауы Жалағаштық аналардың қуанышын еселей түскендей. Мерекенің қарсаңында мына үйлеріне сол сияқты отбасына үлкен сый жасап жатсыздар. Өмірге сәби алып келу деген. Енді осы балаларыңыздың денсаулығы мықты болуын тілейміз. Таңшолпан мереке қарсаңында отбасына қуаныш сыйлаған ең жас ана. 24 жасында шекесі торсықтай ұлды дүниеге әкеліп, алғаш ана бақытын сезінді ол. Шұғылалы шақта керемет сезімге кенелген жанның бөбегін бауырына басып әлдилегені кім-кімді де ерекше әсерге бөлейді. Бүгінгі аналар мерекесінде ана атанып жатқаныма қуаныштымын, жақсы көңіл күйдемін. Роддомдағы Ләйла Рахатовнаға алғысымыз шексіз. Аналар мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы Жалағашта жыл өткен сайын демографиялық ахуал жақсарып келеді. Бүгінде ауданда 1100-ден астам көп балалы ана бар. Бүгіннің өзінде 7 нәресте өмірге келді. Ол 2 айда туған баланың саны қазір уже 37. Былтыр 16 тұғын, біз екінші этапқа өткеніне байланысты, қазір бәрі босанатын әйелдер өзімізде босанады. Сол себептен осындай демографияға жұмыс жасаған дәрігерлеріміз. Барлық Қазақстанның барлық аналарын осы мерекемен, атаулы мерекемен құттықтаймын. Әр отбасында осындай үлкен қуаныш бола берсін. Кішкентай бөбектеріміз аман болсын, дүниеге келе берсін. Осылайша мерекеде құшақтары гүлге толып, көңілдері нұрға бөленген аналар дән риза. Отбасы бақытына басымдық берген бұл жандардың өнегесі көпке үлгі. Айгүз Қожақова, Елжас Әбділда, Бауыржан Қожамұратов, Тұрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.